Ассаляму алейкум, сіздермен мен Айжан Айтқалиқызы. Бүгін сіздермен пельмень, яғни тұшпара жасайтын боламыз. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Бұның бір ерекшелігі, қамыры ешқандай да езілмейді, жыртылмайды, әдемі болып піседі. Сондықтан міндетті түрде жасаңыздар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сонда менің рецепттерімді жоғалтып алмайтын боласыздар. Ең алдымен біз ұнымызды електен өткізіп аламыз. Мен міндетті түрде құрамын жазып кететін болам. Осы ұнымызға тұзды салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін бір жұмыртқамызды саламыз да, тағы да жақсылап араластыратын боламыз. Міне, өздеріңіз көріп тұрғандай. Енді мен сіздерге бір нәрсені ескерте кетейін. Өте ыстық су, кәдімгі қайнап тұрған сумен илейміз ғой бұл қамырды. Сондықтан міндетті түрде осылай қасықтың көмегімен немесе қамыр араластырғыш болса, сіздерде сонымен бірге араластырып қамырды илеңіздер. Бірден қолмен илемеңіздер, себебі сіздердің қолдарыңыз күйіп қалуы мүмкін. Басында қамыр бірікпейтін сияқты болып көрінеді, бірақ жақсылап илеп осылай біріктіреміз. Артық су құймаймыз. Мен құрамына жазып кетем, қанша су құйғанымды. Содан артық құймаңыздар. Онда сіздердің қамырларыңыз езіліп кетуі мүмкін. Сондықтан осылай қамырды баса отырып біріктіре бастаймыз. Міне, қамыр бірігіп шықты. Өте жұмсақ та емес, өте қатты да емес. Енді осыны ауа өтпейтіндей мешокқа салып қойып қоятын боламыз. Қамыр жақсылап демалу керек. Қамыр демалып жатқан кезде біз, яғни тұшпараның ішіндегі салмасын жасайтын боламыз. Оған не қажет? Бізге пияз қажет болады, одан кейін фарш қажет болады және дәмдеуіштер. Болды, артық зат қоспаймыз. Егер қалап жатсаңыздар өздеріңіз тағы да дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Бірақ мен артық ештеңе қоспаймын, соның өзінде дәмді болып шығады. Пияздарды осылай төрт бұрыштап дәу-дәу бөліктерге бөлдім. Себебі мен бұны қазір блендермен езетін боламын. Егер сіздердің үйлеріңізде блендер болмаған жағдайда қолмен майдалап өте ұсақтап турау керек болады. Мен міне блендермен ездім. Енді осыған жаңағы дайын фаршымды әкелемді, салып, тұзымды, бұрышымды салып, бұны да блендермен езетін болам. Сонда менің пельмендерім өте ұзақ қайнауды қажет етпей, тез пісіп шығады. Сол себепті мен осылай жасаймын. Бір жағынан жақсы, асыққан кезде. Ал егер сіздерде бұндай блендер болмаған жағдайда кішкене ұзақтау қайнатып пісіресіздер, 15-25 минут аралығында. Бірақ ештеңке етпейді, олай да істей беруге болады. Енді мен бұл пельмендерді сорпада істегім келіп тұр. Ол сорпаның ішінде осындай көкөністерді қосып, қуырып, жаңағыдай бульон жасап аламын. Сол себепті бізге бір дана пияз, жарты сәбіз және бір дана қызанақ қажет болады. Бұның бәрін майдалап, төрт бұрыштап осылай турап шығам. Сонда бульонның ішінде әдемі болып жүреді және кішкентай балалардың бәрі қызығып жеп қоятын болады. Сондықтан сіздер де осылай жасаңыздар. Егер бұндай жағдай болмаса, онда кәдімгі құр суға да қайнатып алсаңыздар болады. Болмаса құр суға қайнатып алып, жаңа тұшпараларды қуыруға да болады. Олай да дәмді болып шығады. Сондықтан өздеріңіздің қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Мысалы, кейбір адамдар андай етті асып алады, соның сорпасына істейді. Ол да керемет болып шығады. Сондықтан өздеріңіздің қалауларыңызша. Ал енді мен майымды қойып, отқа оны жақсылап қыздырдым да, пиязды 1-2 минуттай қуыратын боламын. Пияз жақсылап қуырылу қажет, түсі сарғая бастайды. Сол кезде мен сәбізбен жаңағы қызанақты салып, тағы да жақсылап қуыратын боламын. Осылардың бәрін жақсылап қуырамын да, томат пастасын қосып, содан кейін қазанның астын өте баяу отқа қоямды. Бір 10 минуттай аузын жауып қоям. Тұзбен томат пастасын қосамын. Бір қасық қостым. Осы жеткілікті. Бұны не үшін жасаймын? Себебі томаттың қышқылы кету үшін және түсі қып-қызыл болып шығу үшін осылай істеймін. Бір 10 минутқа қақпағын жауып қойыңыздар, астын басып, одан кейін барып суын құясыздар. 10 минут өтті. Енді суын құямыз. Енді осы суы қайнағанша біз не істейміз? Пельмендерімізді жайып түйе береміз, яғни бүге береміз. Әр жерде әртүрлі айтады.
бір жақтар бөгеміз деп айтады, бір жақтар пельменді түйеміз деп айтады. Сондықтан өзіңіздің қалауыңызша түсінесіз деп ойлаймын. Енді қамырымызды міне өздеріңіз көргендей басып кішкене оқтауға көмектесіп, осылай тез жайылу үшін осылай істесеңіздер болады. Қамыр өте жұқа қып жайып тастамаңыздар, онда пельмендер жыртылып кетеді. Өте қалың да болмау керек, орташа қып жаясыздар. Оқтауды қатты күш түсірмей жай басып жайыңыздар. Сонда әдемі болып жайылады. Және қамырды бірнеше бөліктерге бөлсеңіздер, ол қамыр бір тегіс болып жайылатын болады. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, енді осы қамырларды мен бөліктерге бөліп аламын. Егер қаласаңыздар 4 бұрыштап кессеңіздер болады. Мен осындай қамыр кесетіннің көмегімен кесемін, өте жеңіл, тез болады. Енді салмасын ортасына салып, осыларды түйіп шығатын боламыз бүгіп. Міне қараңыздар. Міне осымен біздің тұшпарамыз дайын болды. Қараңыздар, керемет. Тағы мен сіздерге көрсетіп жіберейін. Бір ескертетін жағдай, осы пельменді бүгіп жатқан кезде есік терезелерді мейлінше жауып қойғандарыңыз жақсы. Себебі қамыр кеуіп кетеді. Кеуіп кеткен қамыр бірікпей қоятын болады. Бұл қамырдың құрамы сондай. Сондықтан кептіріп алмай, жақсылап тез бүгіп алыңыздар. Есік терезелерді жауып қойып, сонда сіздің қамырларыңыз кеппей біркелкі жабысатын болады. Осымен біздің пельмендеріміз дайын болды. Бәрін бірдей осылай дайындап қойдым. Енді жаңағы сорпамыздың астын барынша қаттыға қоямын да. Сорпаның астын барынша қаттыға қоямын да. Ішіне кішкене бульон қосып жібердім. Сорпаның дәмі шықсын деп, сіздер де бар болса қосып жіберсеңіздер болады. Енді тұшпараларды салатын боламыз. Салған кезде бір-бірлеп асықпай салыңыздар. Астын араластыра отырасыздар. Себебі асты жабысып қалмау үшін осылай пельмендерді салғаннан кейін міндетті түрде араластыра отырыңыз. Сонда сіздердің пельмендеріңіз дана болып жабыспай шығатын болады. Бәрін шетінен салып шығамыз. Одан кейін барынша қоямыз да, қақпағын жауып көтерілгенше күтетін боламыз. Өздеріңіз қарап тұрыңыздар, сырты тасып кетпесін. Менікі міне көтерілді. Енді қақпақты ашамыз. Міне дана болып, әдемі болып 10 минутта қайнап шықты. Осымен менің пельменім дайын болды. Ешқандай да езілмеген, қамыры біркелкі болып шықты. Сондықтан сіздер де жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Айжан Айтқалиқызы. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сонда менің рецепттерімді жоғалтып алмайсыздар. Және келесіде жаңа рецепттерді, пайдалы рецепттер шығып тұрады. Соның бәрі осы каналымда болады. Қараңыздар, керемет болып шықты ғой, сорпасымен әдемі болып шықты. Сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Айжан Айтқалиқызы. Ас болсын.